Жыл сайын өтетін музыкалық джаз фестивалі биылда ұмыт қалмады. Бастамашыл топ әлемнің алпауыт 8 мемлекетінен келген өнерпаздар мен еліміздің азулы музыканттар арасында байқау ұйымдастырған. Ең мықты джаз орындаушылар қалай анықталмақ, ол туралы Айгерім Бәшімова айтып берсін. Осымен 18-ші мәрте ұйымдастырылып отырған джаз фестивалі жыл сайын әлемнің әр түкпірінен келген үздік музыканттардың бір сахнада басын қосады. Биыл алматылықтар 4 күн бойы джаз жанрының ең үздік және жаңа шығармаларын тыңдай алады. Ол үшін Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияның сахнасы да тас түйін дайын. Бұл туралы шараны ұйымдастырушылары өткізген жиналыста жан-жақты мәлім етілді. Он проходит уже в 190 странах мира. Жалпы халықаралық джаз күні әлемнің 190 мемлекетінде кең көлемде аталып өтіледі. Джаз бұл еркін әуен. Джаз бұл басқа елдердің мәдениетін таныстыра алатын бірегей құрал. Сондай-ақ айта кетейін, осы өнерді ерекше бағалайтын көрермендер саны жыл санап артып келеді. Фестивальдің ашылуында Польша мен Түркиядан келген ең танымал трио мен бендтер өнер көрсетеді деп күтілуде. Ал биылғы фестивальдің екінші күнінде күллі Франция мақтанышы Принцесс Джордж пен израильдік Гаминтус триосы тыңдарманға үздік әндерін шырқамақ. Венгрия елшісі Карине Сючта бұл шараға осымен үшінші рет шақыртылып отыр. Ол Венгриядан ат арылтып келген өнерпаздардың талантын паш еткізбекші. Өзге елде жүріп ойға түйгені көп ару біздің елден де алған әсері ұшан теңіз. Бір байқағаны, этно-джаз музыка өнерінде Венгрия мен қазақ әуендері ерекшендеседі. Құсастығы көп дейді. Мен бұл елде жүріп түрлі музыкалық байқауларға көрермен ретінде қатысқаным бар. Бір аңғарғаным біздің венгерлік этно әуенмен сіздердің ұлттық музыкада ортақ дыбыс иірімдерін аңғаруға болады. Сондықтан алдағы уақытта Қазақстан-Венгрия елшілігі бірігіп, екі елде кедергісіз этно концерт беруге мүмкіндік болса, тек қуанар едік. Кәсіби музыканттармен бірге Алматыдағы джаз мектебінің оқушылары да өнер көрсетеді. Сонымен қатар бағдарлама аясында музыканттардың дәстүрлі шеберлік сағаттары өтпекші. Еске сала кетейік, алғаш рет Алматы джаз мерекесі 2002 жылдың көктемінде өткен болатын. Айгерім Бәшімова, Темірбек Нұғманов, Headliner.